Енді Алматыдан шыға берістегі жерлерде такси ұстаушыларды сергек камералары бақылайтын болады. Бұдан былай жолдағы қозғалысқа бөгет жасап, көшенің қақ ортасында тұрып такси тоқтататындар енді жауапқа тартылуы мүмкін. Оны қадағалайтын камералар үш көшенің қиылысына орнатылмақ. Бастапқыда эксперименталды түрде қолданылатын бейне бақылау құрылғылары қай жерлерде орнатылмақ? Әлібек Шынтемір біліп қайтты. Кептелістен көз ашпайтын кей көшелердің көрінісі әлі де аянышты халде. Қозғалысты шектеп, жолдың ортасына тұрып алып такси тоқтататындар көбінде қаланың шыға берістегі көшелерінде кездеседі екен. Адамдар көп жолға шығып алады. Такси ұстайды. Біреулер қас келең кіреді, біреулер ұзын ағашқа кетеді. Такси ұстаған жағдайда адамдар жолдың ортасына шығып кетеді. Содан кейін бір-біріне кедергі жасайды. Бұдан былай тас жолдың ортасына шығып такси тоқтату қиындайды. Өйткені жол қозғалысын шектеп, шектен шығатын болсаңыз, айыппұл арқалауыңыз әбден мүмкін. Ал сергектің сергелденге салған қаламаймыз деген қала тұрғындары одан басқа амалдарын қарастырса дейді. Оның үстіне жұртшылық үйімізге осы жерден ғана такси ұстап кете аламыз дейді. Оны құптамаймын өзім. Жаяу жүргіншілер қалай жүру керек сонда? Ішін халықты да ойлау керек қой. Болмаса как положено жүретіндей маршруттарды обеспечить ету керек қой. Ұзынағашқа өзі 2 сағат сайын жүреді автобус. Кептеліс туындаған 2 полоса бар ғой. Неужели соған сыймайды? 3 полосамен жүру керек қой обязательно. Енді басқа таксиді қайдан ұстаймыз? Жолдың бойына ұстамасақ. Пробка барлық жерде. Аздап кешігіп қаламыз жұмысқа. Көпшіліктің бұл ойын құптамайтындар да бар. Жол ортасына шығып көлік қозғалысын қиындататындарды қадағалау дұрыс деген қала тұрғындары сергектің көп көмегі бар дегенді айтады. Қаскелең кететін тұрақтар Төлебиге шығып кетеді. Оңқы дұрыс емес. Как всегда. Камера тексерген дұрыс деп ойлаймын. Конечно. Жол мына жол ортасына шығып кетеді ғой. Жеңіл көліктерге кедергі жасайды. Конечно. Жүргізуші виноват болса өзі. Ал қалалық полиция департаментінің әкімшілік полиция басқармасы эксперименталды жобаның жуырда жолға қойылатынын айтып отыр. Сөздерінше, кейбір азаматтар өз әрекеттерімен жолды тарылтып, кептелістің және төтенше жағдайдың туындауына әкеп соғады. Азаматтардың жол жүру ережесін өрескел бұзу деректерін жиі орын алатын Төлеби Момышұлы, Райымбек Момышұлы, Райымбек Әшімов көшелерінің қиылысында сергек бейне камералары орнатылатын болады. Өйткені ол жерде жолдың қақ ортасына шығып кетіп, олар өткен кеткен автокөліктерді қаладан шығып кету үшін тоқтатады. Полиция департаменті сергек камераларының нақты қашан қойылатын жайлы ақпарды алдағы уақытта мәлімдейміз деп отыр. Әзірге полиция қызметкерлері ол маңда тек түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жатыр. Әлібек Шынтемір, Сағындық Нарықов, Алматы арнасы.